Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Абай облысындағы өрт өмірін жалмаған орманшылар отбасына 7 миллион теңгеден төленеді. Марқұмдардың жақындарына тағы қандай көмек көрсетілмек? Мен Камшат Мұхамеджан сәлден соң айтамын. Қалтаны қаққан ірі қара азығы, Жамбылда мал шөбінің бағасы 2 есеге қымбаттап кетті. Шаруалардың талабыне жауаптылар мәселені қалай шешпек? Бұл туралы мен Жомарт Есқара тарқатып айтамын. Алматыда жол ережесін өрескел бұзған көлік кортежі ұсталды. Жүргізушілер жауапқа тартылды ма? Абай облысындағы алапат өрттен опат болған орманшылардың отбасына 7 миллион теңге төленеді. Марқұмдардың несиелерін өтеу, балаларына кәмелетке толғанша тиісті көмек беру мәселесі қарастырылып жатыр. Апаттан зардап шеккендерге қажетті қолдау шараларын көрсету мақсатында арнайы қор құрылмақ. Бүгінгі үкімет отырысы 1 минут үнсіздікпен басталды. Министрлер кабинеті Абай облысындағы апаттан опат болған 14 отандасымызды еске алды. Артынша Алихан Смайловқа аймақтағы жағдай баяндалды. Нұрлан Оранхаев облыстағы өрттің ахуал туралы айтып берді. Ақпарынша соңғы тәулікте қызыл жалын 2 техниканы күл қылған. Қазақстанда өрт сөндіру жұмыстары 2 бағытта жалғасуда. Батыста өрт тоқтату үшін 300-ден астам жеке құрам, 30-дан астам бірлік техника, екінші бағыт бойынша 200-ден астам жеке құрам және 40-дан астам бірлік техника жұмыс жасауда. Жалпы өрт жойға 1532 адам, 321 бірлік техника және 14 тікұшақ жұмылдырылды. Төтеншіліктердің тілсіз жаумен арпалысып жатқанына бүгін 4-ші тәулік. Қызыл жалын шарпыған аумақ қазір 60 мың гектардан асты. Әу баста өрт көлемі ұлғаймай тұрып, жауаптылар шұғыл әрекет еткенде салдары осындай ауыр болмас еді, үкімет басшысы. Өрт өмірін жалмаған 14 орманшының отбасына 7 миллион теңгеден төленетінін айтты. Қаржы Қазақстан халқына қорынан бөлінеді, әр кәмелетке толмаған балаларға тағы 2 миллион теңгеден берілмек. Тұрмысын жақсартуға қатысты, жаңағы үй жағдайларын және қандай да бір кредиттері болса, соны өтеуге байланысты шаралар қабылданатын болады. Бұның бәрі енді алдын ала есептену керек, қандай банктен алған, қандай жағдайлары бар, бұл тұрғыда жұмыста жүргізіп жатыр. Және де оған қосымша, өздеріңіз білесіздер, жаңа әкімдік тарапынан атап өтілді, арнайы қор ашылды. Ол қорға қазір мүмкіндігі бар азаматтың барлығы, немесе заңды тұлғалар өздерінің қаражаттарын жіберуге болады. Қаржы министрінің сөзінше, алапат өрттен келген шығын әзірге белгісіз. Белгілісі, биылға орман шаруашылығына 52,7 миллиард теңге бөлініпті. Қаражаттың қалай, қайда жұмсалғаны анықталады, деді министр. Ал келген залал бойынша саланы қосымша қаржыландыру әлі қарастырылмаған. Үкімет басшысы басқа өңірлерде де өрттің жағдайы орын алмас үшін тілсіз жаумен күрес алгоритмін қайта қарауға тапсырма берді. Төтенше жағдайлар министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірге табиғи өрттерге қарсы әрекет ету алгоритмін қайта қарау қажет. Ең бастысы, өртті толықтай ауыздықтап өшіру керек. Мемлекет басшысының барлық тапсырмалары орындалуы тиіс. Жиын соңында үкімет басшысы Абай облысындағы ахуалға қатысты президент тапсырмасы бойынша шаралар қабылданатынын айтты. Дүйімелді дүрліктірген өрттің салдары 10 күн ішінде анықталып, тиісті қорытынды жасалады. Бұл істі арнайы құрылған үкімет комиссиясы атқармақ. Камшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана. Шілдеден бастап алапат өрт ошағын айналған Семей орманы шаруашылығы қызметкерлерінің жалақысы көтеріледі. Бұл туралы экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия Сүлейменова мәлімдеді. Оның сөзінше, жалпы аудан бойынша алдағы 4 жыл ішінде қаржыландыруды ұлғайту жоспарда. Бөлінген қаражат сын болған ескі техникаларды жаңартуға, тілсіз жауды ерте анықтау жүйесін орнатуға жұмсалмақ. Жалғастырамыз. Жамбылда шөптің қымбаттауы фермерлердің қытығына тиді. Былтырмен салыстырғанда өңірде шабындық жер 10 мың гектарға ұлғайғанымен шөптің құны 2 есеге өсіп кеткен. Бағаның ауыздыққа бағынбауына не себеп? Жауаптылар не дейді? Толығырақ тілші материалында.
Әулета жерінде шөп шабу науқаны қызып тұр. Шаруалар шалғысын сайлап іске кіріскен. Дей тұрғанмен бір түк шөптің бағасы төрт түлік баққан фермерлердің қалтасын қаққан. Биыл енді мынау солярка қымбат, ору қымбат, түктеу қымбат деп былтырғыдан екі есе қымбаттап кеткен ғой. Былтыр 500-600-700-800-ден алып жатыр. Қазір 1200 болып кеткен. Біріншіден жаңбыр жоқ шауды, одан кейін жел тұрып шөп шықпай қалды бізде. Су мәселесі қиын болып жатыр бізде. Қазір шөпті сатып алып, малға беру ол уже невыгодно болып кетті былайша айтқан кезде. Артық шығындар көп болды, сондықтан тек қана өзіміздің жерімізден орып, үйге тасып, және соны өз малымызға беріп жатырмыз. Ал егіндік алқабы жоқтар шығынға шырап шырайымыз кетіп отыр дегенді алға тартады. Жалпы аймақта биыл 184,4 мың гектар көп жылдық, 28 мың гектарға жуық бір жылдық және 135,1 мың гектар табиғи шабындық алқапты ору жоспарланып отыр. Бүгінгі біз орылған алқап көбірек болғанмен, но алған жинаған шөбіміз өткен жылға қарағанда сәл төмен болып жатыр. 10-15% қазіргі таңда төмен. Неге десеңіз, ол қазір біз табиғи шабындықтар емес, мынау көп жылдық шөпті көптеген шаруашылықтарда орналасқан. Жалпы где-то 188 мыңдай көп жылдық шөп бар. Соны қазір бірінші орын жүріп жатыр. Мал азығының қымбаттауына жанар жағармай құнының өсуі де себеп болды дейді мамандар. Шаруалар үшін бағаның ырыққа көнбеуі жылдағы сценарийге айналған. Енді жауаптылар 2-3 орында арзандайды деп сендірді. Фермерлер оларға сенді. Өзге амалда жоқ. Жомарт Есқара, Ильдар Гиззатуллин, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан. Бүгін әкімшілік полиция комитеті төрағасының орынбасары Жандос Мұраталиев 48 жасында өмірден өтті. Әріптестерінің айтуынша ол ұзаққа созылған аурудан қайтыс болған. Айта кетейік, Жандос Мұраталиев еңбек жолын 1997 жылы қарапайым тергеуші болып бастаған. Көп жылдар бойы Алматы қаласының әкімшілік полиция басқармасында орынбасарлық қызмет атқарып, кейін басшысы атанды. Қызметте қол жеткізген жетістіктер үшін Ішкі істер министрлігінен бірнеше рет марапат алған. Алматы телеарнасының ұжымы да марқұмның туған туыстары мен отбасына қайғырып көңіл айтады. Алматыда жол ережесін өрескел бұзған көлік кортежі ұсталды. Қаз-қатар тізілген көліктердің жолын қалалық полиция басқармасының мамандандырылған арнайы батальон қызметкерлері кесті. Нәтижесінде 8 көліктің жүргізушісіне 11 хаттама толтырылған. Олар жолда апатты жағдай тудырып, өзге жүргізушілерді бөгеген үшін айыппұлдар қалайды. Сондай-ақ тексеріс барысында кей көлік иелерінің техникалық тексеру қағаздарының жоқ екені анықталған. Кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институтында заманауи қабылдау бөлім ашылды. Науқастарға медициналық көмекті оңтайландыру мақсатында салынған ғимаратта триаж жүйесі енгізілген. Демек, ауруханаға келушілерді санатына қарай бөлуге көмектеседі. Сонымен қатар жаңа бөлімшеде мүмкіндігі шектеулі жандарға жағдай жасалған. Ерекше қажеттіліктері бар адамдар ғимаратқа арбамен емін еркін кіріп, ем-домын алады. Медициналық көмектің сапасын арттыру шеңберінде осы қабылдау бөлмесінің 1000 шаршы метрге жуық жерді реконструкциясын жасап бүгін ашып отырмыз. Жалпы науқастарға қазір мындай жақсы күтетін орындары, жаңағы электронный очередь деген сондай технологияларды енгізіп жатырмыз. Институт халықаралық аттестациялардан сәтті өтіп, ұлттық сертификатқа да ие болып жүрген мекеме. Ендігіде жағдай жасалған жаңа ғимаратта бұдан да жоғары жетістіктерге жетеміз дейді дәрігерлер. Онымен қоса ыңғайлы жұмыс орны қызметкерлердің ынтасын артыратынын тілге тиек етті. Театр начинается с вешалки дейді ғой. Сол сияқты мына біздің аурулар келіп атқан пациенттер бірінші осы кезеңнен осы кіргеннен ем алуға мүмкіншілік болады да. Бұл жағдайда, комфортный жағдайда осында келгенде көріп, біздің дәрігерлер осы қуанышпен қарсы алып атқанда, ол үлкен себеп болады емге.
Екі қазақ қызы блиц шахматтан әлем чемпион атанды. Дүбірлі дода Грузияның Батуми қаласында рапидпен блиц шахматтан кадеттермен жастар арасында өтті. Бұл туралы спортты дамыту дирекциясының баспасөз қызметі мәлімдет. 11 раундтан тұратын додада 35 елден келген 450-ден астам ойыншы өз арасынға түсті. Алдымен жас ойыншылар рапидтен үздіктерді анықтады. Мұнда қазақстандық 3 жас өспірім өз жас санатында 2-ші орынға жайғасты. Блиц шахмат кезеңінде ең жас отандасы Иман Набиев күміс медаль жеңіп алды. Алаяру Алтынбек пен Зарина Нұрғалиева қарсылас шақ келтірмей чемпион атанды. Әзірге келіп түскен ақпар легі осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.